Кеш жарық құрметті оқырмандар, бүгінгі күні мен сіздерге арнап дәулет құс атты ертегін оқып бермекшімін. Ал енді тыңдайық. Баяғыда бір шал болыпты. Шалдың бір әйелі, екі баласы, бір дәулет құсы болыпты. Шалдың әйелі өліп, оның орнына басқа әйел алады. Шал бір сапарға кетер алдында дәулет құсының екі баласын әйеліне тапсырып кетеді. Әйелдің бұдан басқа жалған көңіл қосқан адамы болыпты. Жаңа қыс сапарға кеткесін әйелдің үйіне жалған бай келеді, маған дәулет құсты сойып бер дейді. Сонда әйел: шалым тапсырып кеткен дәулет құсын сойып бермеймін дейді. Сосын жаңағы жігіт өкпелеп кетіп қалады. 5-6 күн өткесін әйел жігітті шақырып алдыр, болмас енді деп дәулет құсты аспазшыға сойдырып өздері молдаға кетеді. Молда былай дейді: бұл дәулет құстың жүрегін жеген кісі хан болады, ал тобығын жеген адам алтын түкірікті көреді дейді. Бұлар енді үйге келсе, оқудан келген шалдың екі баласы үлкен дәулет құстың жүрегін, ал кішісі тобығын жеп қойыпты. Жігіт: енді баланың біреуін сойып бер дейді. Бұған әйел келіспейді: соймаймын, себебі бұл екеуін әкесі өзім келген шормай соқпай бақ деп тапсырып кетіп еді дейді. Жігіт тағы өкпелеп кетіп қалады. 20 шақты күн өткесін әйел тағы жігітті шақырып алып: қой, болмас, балаларды сойдырамын, бірақ өзім соймаймын, баукеспе ұрыға сойдырамын дейді. Сөйтіп әйел ұрыға бір табақ алтын береді. Ұры есік алдында екі баланы өлтіруге жасырынып тұрады. Бұл кезде екі бала оқуда болады. Балалар оқудан үйге келіп ұрыны кішісі алдымен көреді. Анам саған бір табақ алтын берсе, мен саған 10 табақ алтын берем деп жерге түкірсе, аузынан 10 тобық алтын түседі. Ұры алып кетіп қалады. Сөйтіп екеуі өлімнен құтылып кетеді. Енді екі бала келе жатып жолды шатты кісіге кездеседі. Ол 3 кісі әкесінен қалған 3 затқа таласып келе жатады. Таласқан заттары құрым киіз, сауыт, алтын таусылмайды қобди. Кіші бала: мен садақ атамын, соның оғын кім бұрын тауып берсе, соған осы 3 затты беремін дейді. Үшеуі де оқты бірдей табады. енді мұны маған бер, таласқаннан тәуір болар деп дейді. Кіші бала ағасын алып сауытпен ұшып кетеді. Екеуі бір елге келіп қонса, зарлап жүрген адамдарды көреді. Үлкен: неге зарлайсыңдар дейді. Қанымыз қайтыс болып, соның орнына қан болмай тұр. Қанның дәулет құсын қанша ұшырсақ та бір адамға қонбайды дейді бір адам. Кәне тағы да ұшырып көріңдер дейді балалар. Сонда дәулет құс ұшып баланың басына қонып, бала сол елге хан болып қалады. Ал кішісі сауытпен ұшып кетеді. Бұл кіші бала ұшып бір елге келеді. Келсе тағы да зарлап жүрген кісілерге кездеседі. Жөн сұраса келгенде бұл елде ханның қызы жұрттың өзіне теңдес балалармен алтын мен құмар ойнап жеңіп отырады екен. Сосын жеңілген кісіні өз қолымен шауып тастайтын болған. Осылайша халыққа зиян келтіріп отырыпты. Бұны естіген кіші бала: кәне менімен ойнап көрсін дейді. Ойынның шарты: қарсы жақта кісіні 10 рет жеңсе, ол кісі ұтқан болады екен. Кіші бала ханның қызының алтынын таусыңқырап 9 рет жеңіпті. Қалғанын ертең ойнармыз деп қыз таянған өлімнен құтылудың жолын іздестіре бастайды. Ол үшін айлакер мыстанға келеді. Қыз болған оқиғаны түгел айлакер мыстанға айтып береді. осыны жеңудің амалын тауып бер дейді. Бұны жеңіп шығу үшін дейді мыстан: сен оны шарап беріп мас қыл, есін ауыстыр, сонда ол құсады. Құсқанда аузынан бірдеңе түссе, соны көрсетпей тығып таста дейді. Жарайды деп ханның қызы кетіп қалады. Баланы шақырып алдырып мас қылып, құсқан уақытта аузынан түскен тобықты тығып тастайды. Бала дені түзелгесін жерге түкіреді. Түкірсе жай адамға тән кәдімгі түкірік түседі. Ертеңіне қызбен тағы ойнайды, бірақ қасиетті тобығынан айырылып қалған баланың алтын таусылып қалып, қатарынан 10 рет жеңіледі. Ханның қызы өлтіру үшін баланы дарға алып келе жатады. Сол уақытта бала айтады: ақырғы тілегім бар, халық арасында бірер сөз айтайын дейді да тысқа шығып алып сауытына мініп ұшып кетеді.
опық жеген қанның қызы халық қояды. Бала бір жерлерге келгенде орман тоғайдың арасына қонады. Бұл жерде піскен ақ алма, қоңыр алма, қызыл алма тұрады. Қызыққан бала ақ алманы жеп жіберсе сауысқан болады, қоңыр алманы жесе қасқыр болады, ал қызыл алманы жесе сұлу жігіт болады. Бала осылайша орманды кезіп жүре береді. Бір күні баланың алдынан кемпір шығады, жөн сұраса. Келгенде кемпірдің елінде қанның қызы соншалықты ажарсыз болып, қан кім қызым сұлу ететін амал ойлап тапса, соған ат басында алтын берем деп жар салған екен. Жұрт бұған ондай амал жоқ деседі. Сонда ашуланған халықты қаладан қуып жіберіп, сол қуылған кісінің бірі жаңағы кемпір болып шығады. Бала ол көріксіз қыздың өзімен алтынмен құмар ойнайтын қыз екенін біледі де, ақ алманы қанның қызына бер, жеген уақытта сарайының есік терезесі ашық болсын дейді. Кемпір алманы қызға келіп береді. Қан өзі бас болып, қыз ақ алмайын жейін деп жатқан уақытта уәзірлермен қыздың айналасын қоршап отырыпты. Алманы жеген қыз сауысқын болып шығыпты да сарайдың терезесін ұшып кетті терезесінен. Бүкіл халықты қан жинап сауысқанды әрең дегенде өліп талып ұстапты. Оны адам қылып шығару үшін талай молдамен тәуіріп терге қаратып, сонда да жазылмапты. Бұны естіген бала қанға келіп, мен қызыңды адам қылып шығарайын дейді. Сөйтіп ол қызды біресе қасқыр, біресе сауысқан етіп сабайды. Енді ақырғы емім бар, ол ем қонады, бірақ маған әуелі тобығым тауып бер дейді қанға. Қан балаға тобық тауып береді. Тобықты алғасын бала қыз сұлу қыз етеді. Қан балаға алтын сапты қылыш береді. Бала қанға: мен бүгін кетуім керек, халықты жина, оның ішінде қызың да болсын дейді. Қан жарайды деп жұртты жинайды. Мен кетемін, бір-екі ауыз сөз сөйлейін деп бала қылышты жоғары көтеріп қанның қызының басын шабады да сауытына мініп ұшып кетеді. Келіп бір жерге түседі. Бұл жерде қайыр сұрап жүрген ағасын көреді. Бұл қалай деп таңырқап ағасынан жөн сұрайды. Мені әлгі баласың деп тақтан алып тастады. Басқа біреу қан болды дейді ағасы. Олай болса міне ақ алма мен қоңыр алманы қан мен уәзірлеріне бер дейді. Ағасының бір қапшық жаңадағы алма арқалап қанға жібереді. Қан уәзірлері мен алма жеп, бірі қасқыр, бірі сауысқан болып қаңып кетеді. Екі бала, біреу қан, екіншісі бас уәзір болып ел билеп, қызықты дәурен өмір сүріпті. Қалай ертегі? Осы ертегіні тыңдаңыздар, таратыңыздар, лайк басыңыздар. Келесі кездескенше.